Батумидегі қонақ үйлердің бірінде туристер қауіпсіз аймаққа көшіріліп жатыр. Соңғы ақпарға сәйкес 300 демалушының арасында қазақстандықтар да бар. Олардың барлығы қонақ үйдің ақшасын толығымен төлеп қойған. Алайда сот шешімі бойынша мұнда өрт қауіпсіздігі дұрыс сақталмағандықтан жедел түрде ғимаратты босату қажет. Айта кетейік, былтыр дәл осы қонақ үйде өрт шығып 11 адам көз жұмған еді. Сондықтан мамандар тілсіз жаудың алдын алуда. Туристерге танымал Батумидің орталығында орналасқан белді қонақ үй таңертеңнен бері тынышталмай тұр. Қонақтар мен қызметкерлер жүктерін жинап әлек. Сот үкіміне сәйкес қонақ үй жұмысы уақытша тоқтатылады. Алайда оның қаншаға дейін созылатыны әзірге белгісіз. Не болып жатқанын түсінбедім. Бар білетінім, біз қонақ үйден кетуіміз керек. Осында қызметкерлердің айтуынша біздің қауіпсіздігіміз үшін жасалып жатыр. Нөмірімізді 5 күнге төлеп, тапсырыс беріп қойған едік. Бізді қай жаққа және қанша уақытқа апаратындарын да білмеймін. Сарапшылардың айтуынша, қонақ үйде түтін өткізетін жүйе жұмыс істемейді. Сондықтан өрт бола қалған жағдайда адамдарға қауіп төнеді. Былтыр 24-ші қарашада дәл солай болды. Қайғылы оқиға салдарынан 11 адам көз жұмған. Қазір қонақжай иелерімен тығыз жұмыс істеп жатырмыз. Оларға барынша көмектесіп, дұрыс шешім қабылдауға тырысамыз. Мәселе толығымен шешілмейінше қонақ үй жұмыс істемейді. Қонақ үй әкімшілігі сот шешімі туралы шілдеден бері біледі. Алайда олар тұрғындарды қабылдауды жалғастыра берген. Осы дауды шешуге жергілікті туризм департаменті де кіріскен. Олар қонақтарды Батумидің өзге қонақ үйлеріне орналастыруға көмектесіп жатыр. Мамандардың айтуынша, бұл жағдай Грузия туризміне ешқандай кері әсер етпейді. Себебі мұның бәрі туристердің қауіпсіздігі үшін жасалып отыр. Айжан Жматаева, Татия Данибигашвили, Шалбасурай Милашвили, Хабар 24, Грузия.